Қазақстанның медицина саласында жемқорлық өршіп тұр. Бұл туралы бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет жөніндегі қоғамдық кеңестің дәрігерлермен өткізген отырысында айтылды. Олардың дерегі бойынша денсаулық сақтау министрлігі республиканың ең жемқор мемлекеттік органдарының қатарында тұр екен. Мәселен, 2015 жылдың басынан бері денсаулық сақтау саласына қатысты 4 қылмыстық іс қозғалды. Ақ халатты жандар пара алу, қызметтік бабын пайдалану сияқты қылмыстарға барған. Бұл қылмыстар мемлекеттік медициналық мекемелердің бас дәрігері мен бас есепшілерінің тарапынан жасалыпты. Сондай-ақ ағымдағы жылдың ақпан мен наурыз айында осы саланың 9 лауазымды тұлғасы пара алған үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Біз неге кездесіп жатыр? Бар болғасын ғой. Ондай фактілер бар болғасын, сол үшін кездесіп отырдық. Соңғы 3 жылдың ішінде барлығы негізі денсаулық саласындағы мекемелерде ірі поликлиника, ірі больницадан бастап әр жерде автоматизация жасалынып жатыр.